Семейде 10 мыңнан астам мүгедек адам бар. Олардың жартысының жуығы еңбекке жарамды. Соңғы жылдары мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдаудың арқасында жұмыссыз мүгедектердің саны азайып келеді, дейді мамандар. Бұл орайда мүмкіндігі шектеулі азаматтарды оқыту мен мамандыққа бейімдеуге қатысты жобалардың қолға алынуының пайдасы зор. Семейлік Игілік Жұмабаев денсаулығымда кінәрат бар деп қарап отырмай, алға ұмтылған жігерлі жанның бірі. Ол жастайынан қант диабетінің ауыр түріне шалдыққан, үшінші топтағы мүгедек. Соған қарамастан медициналық колледжді оқып тәмамдады. Қолына диплом тие сала, жұмыспен қамту орталығына жүгінген. Ондағылар жас маманды бірінші кезекте жастар тәжірибесі бағдарламасы арқылы жұмыс қорына астырды. Проблем не было в основном? Қиналмай жұмыс табуыма жұмыспен қамту бөлімі көмек берді. Қазір осы емханада жұмыс істеп жатырмын. Көп тәжірибе жинақтап қалдым. Жұмыс істеп денсаулығымдағы кемшілікті көп ойламауға тырысамын. Алда жоғары білім алсам деген жоспарымда бар. Жалпы Семейде жұмысқа жарамды 4668 мүмкіндігі шектеулі адам болса, олардың тең жартысы жұмыссыз. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мұндай азаматтарды біртіндеп оқытып, мамандыққа бейімдеу бойынша жан-жақты қолдау көрсетуде. Солардың іштерлеріне кәсіптік оқуларға жіберіліп жатыр, арнаулы әлеуметтік жұмыс орындарына жіберіліп жатыр. Содан кейін жас мамандар бізде солар арнайы жастар тәжірибесіне жұмысқа орналасып, сол өздерінің алған теориялық білімдерін практикада шыңдап жатыр. Мамандар мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдаудың күн санап ширап келе жатқандығын айтады. Мәселен, жақында қаладағы мүгедектердің өтініші бойынша 253 мүгедек арбасы, нашар еститіндерге арналған есту аппараттары, тифло құралдар тегін бөлінген. Оған қоса емдеу сауықтыру орындарына 300-ге тарта жолдама беріліпті. Ержан Жақып, Серік Нұртазинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.